Ассалому алейкум, қазақ елі, құрметті сөз бен саз бағдарламасы жанкүйерлері. Біз бүгін Маңғыстау облысының Түпқараған ауданының Ақшұқыр ауылының мәдениет үйінің алдында тұрмыз. Осы мәдениет үйінде Ақшұқыр және Сайын Шапағатов ауылдарының 2-ші және 8-ші сынып оқушыларының Зияш Келаманқызы тәрбиелеп жатқан жыршы термешілерінің кішкентай концертін ұйымдастыратын боламыз. Ұйымдастырдық және біз оны сіздердің назарларыңызға алда уақытта көрсетеміз, ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Барлық оқушылар 18 жыршы бала Қырымның 40 батырын Мұрын жырау Сеңгірбайұлының нұсқасы бойынша орындап шықты. Ал әзірге бізге сол концертке қатысқан ең жас жыршыларымыздың, әншілеріміздің бірі Дамир Асылбекұлы ма? Иә. Аха, Дамир, танысқаныма қуаныштымын. Сен сөз бен саз бағдарламасының Instagram парақшасында отырсың қазір. Бізге қандай өлең айтып бересің? Бораштың қараулы. Жемене шолақ бораштың қараулы ондаймыз кеттік. Сенің ұстазың кім? Дамир, ұстазың кім? Зияш Келаманқызы. Аха, қай класты оқисың? 3-ші. Класс жетекшің кім? А? Класс жетекшің кім? Гүлдана. Қандай мектепте оқисың? Қайда оқисың? Айдаров. Ойлы Айдаров атындағы Сайын Шапағатов ауылындағы. Иә. Мектепте оқисың, иә? Иә. Алдағы уақыт сәттілік тілейміз ал. Жұлдыз бол, сен телевизордан көрейік. Сөз бен саз бағдарламасының YouTube каналына қосылыңыздар, тіркеліңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Жас жыршылар жырлатамыз. Күтіңіздер.